Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде айтарым бар бағдарламасы студияда мен Гүлім Чаки. Бүгінгі студияда қонағымыз Семей қаласының санитарлық эпидемиологиялық бақылау бөлімінің бас маманы Қалдыбатыр Әділ Секенұлы. Әділ мырза, қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Сіздерді келе жатқан алдағы мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Алғашқы сауалым осы жұмыстарыңыз жайлы айтып өтсеңіз. Яғни эпидемиолог міндеті ол жеке науқастарды емдеу емес, жалпы халықтарды қауіптен қауіпсіздігін сақтау болып табылады, иә? Дәл солай дұрыс. Рахмет үлкен. Ең біріншіден өзімді толық таныстырып өтсем. Мен есімім Қалдыбатыр Әділ Секенұлы, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің санитарлық эпидемиология бақылау комитетінің Шығыс Қазақстан облысы санитарлық эпидемиология бақылау департаментінің Семей қалалық санитарлық эпидемиология бақылау басқармасының республикалық мемлекеттік мекемесінің бас маманы болып келем. Жәнегі санитарлық эпидемиологиялық қызметтің сіздерге және пандемиядағы негізгі рөлін сіздерге сипаттап айтып кетсем. Жалпы ең бірінші пандемия басталған сәттен бастап жәнегі санитарлық эпидемиологиялық қызмет алдыңғы шепте болды, ең бірінші шепте. Жәнегідей сіздерге толық емес қысқа-қысқа бөлімен айтып берсем, негізгі біздің аспектілеріміз пандемия кезінде қай бағытта болды. Ең бірінші жәнегі пайда болған және коронавирус инфекция ПТР тест оң болған науқаспен жұмыс істеу. Ең бірінші жәнегі пайда болғаннан бастап сол ошаққа бірінші барып жәнегі науқаспен жәнегі сауалнама жүргізілу, тергеу жүргізу, кіммен және қатынаста болды, қайдан жұғуы мүмкін, жәнегі шет мемлекеттен келді ме деген секілді негізгі сұрақтар жүргізу ең бірінші біздің міндетіміз болды. Жәнегі анықталғаннан кеткеннен кейін сол жерге ошақты оқшалаймыз, яғни ешкіммен қатынаста болмаймыз, белгілі карантиндік режимдік жұмыстарымызды жалғастырамыз және сол орында қорытынды дезинфекция жүргізуін бақылаймыз. Ол және ұлттық сараптама орталығына және предписание дейміз беру арқылы жүргізіледі. Сосын кейін екінші біздің жәнегі жұмысымыз жәнегі пандемия кезінде болған ол жәнегі мониторинг топпен жұмыс ерекше атап өтуге болады. Ол жәнегі мониторинг топтық жұмыста жәнегі полиция қызметкерлерімен, әкімшілік қызметкерлерімен және біздің мамандармен жәнегі мониторлық жұмыстар жүргізілді. Ол жәнегі барлық қоғамдық орындарда жәнегі тағам ішу, қоғамдық тамақтану орындарында жәнегі базарларда үлкен қоғам болатын жерлердің және санитариялық жағдайын тексеру жәнегі сол уақыттағы қаулыға сәйкес еместігін анықтау біздің ең бірінші мақсатымыз болды. Сол уақытта ол жәнегі мақсатта жәнегі маскалық режим, жәнегі адамдар саны қалыпты ма, қалыптыдан көп па, және арақашықтық сақтала ма, сақталмай ма секілді дезинфицирующий средствоны пайдаланбау секілді негізгі бағытта жаңағы мониторинг топпен жұмыс жүргізілдік. Жаңағы кәсіпкерлер және тыңдамаған кәсіпкерлер болды. Жаңағы сәйкесінше әкімшілік кодексінің өз бабына сәйкес бірнеше хаттамалар толтырылып және әкімшілік жаза қолданылған. Так, үшіншіден айтып кетсек, біздің жаңағы жұмыста вакцина қазір ең актуалды вопростарымыз бірі. Ол жаңағы вакцина, ревакцинация және отбасылық иммунитет қалыптастыру бағытында өте үлкен жұмыстар атқарылдық. Және айтып айтқанда және Қазақстан Республикасының облыстарының ішінде және біздің облыстың Шығыс Қазақстан облысының және вакцинациядан және ең алдыңғы шептерде болды халықтың. Ол ең біріншіден және біздің қызметтің және дәрігерлердің үлкен жұмысы деп ойлаймын. Өйткені біз және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы және статьялар арқылы халықпен тікелей жұмыс істеп, бұл вакцинаның керектігі жайлы біз және түсіндірме жұмыстарының арқасында жүргізілдік деп ойлаймын. Үлкен жұмыс атқарылды. Әлі де және вакцинация, ревакцинация жұмысымен үлкен жұмыстар атқарып жатырмыз. Тағы да бөліп айтып кететін жайт, ол жәнегі мемлекеттік шекараларда жұмыс істедік. Және біздің қызмет, санитарлық эпидемиологиялық қызмет 2 жыл бойы пандемия басталғаннан бастап қазіргі уақытқа дейін және мемлекеттік шекарада Шығыс Қазақстан облысын атап өткенде ауыл бақты УБА және мемлекеттік шекарасында біздің санитар қызметте жұмыс істеп жатыр. Ол жәнегі сырт мемлекеттен келген адамдардың жәнегі құжаттары ПТР тесті бар жоқтығын анықтау және температура қызмет температураның режимі бар ма жоқтығы жәнегідей басқа да симптомдарын анықтау және мемлекетке жәнегі коронавирустық завозды көп болдырмау негізгі мақсатымыз болды. Қазіргі бір қаулымызға сәйкес жәнегі мемлекетіміздің жәнегі бас санитар дәрігеріне және шет мемлекеттен кіргендерге жәнегі ПТР тесті міндетті түрде емес. Жәнегі біз бағыттарымыз негізі осы жақты, негізгі жұмыстарымыз пандемия кезіндегі. Түсінікті, рахмет. Және пандемия деп жатырмыз, вакцина деп жатырмыз ғой. Еліміздегі соңғы ахуал қандай, сол туралы айтып бере аласыз ма? Яғни карантин сақтық шаралары қазір алып тастадық, бірақ алдағы уақытта ол қайттан келуі мүмкін бе, қауіпі бар ма? Одан кейін ревакцинацияның қайта түрін, яғни алуымыз мүмкін бе?
Иә, өте орынды сұрақ. Енді ол жаңағы болжау, болжау бойынша егер де коронавирустық инфекция жаңа вспышка қайтан болып жатса, бұрынғы әрине қаулылар қалыптасады деген ойдамыз. Ол ең бірінші бізге байланысты емес, енді біз басқармамыз, ол жаңағы мемлекетіміздің жаңағы бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес. Қазіргі уақытта жаңағы барлық жаңа коронавирустық инфекция Қазақстан бойынша қалыпты. Жаңағыдай қалыпты режимде жұмыс істеп жатырмыз. Жаңағы вакцинация, ревакцинация бойынша жаңағы барлық жаңағы өзінің әрбір вакцинаның түріне байланысты өзінің жаңағы айлары бар ғой, 6 ай дегендей. Егер де сол уақыт 6 ай өткен кезде барлықтарымыз вакцинация өтсе, ревакцинация шақырамыз, ревакцинация өтсе, келесі вакцинаға міндетті түрде шақырамыз. Ол жаңағы өзіміздің қаулымызда, заңнамамызда және барлық бұқаралық ақпараттар құралы арқылы білсеңіздер болады. Яғни карантин болса да болмаса да алу керек. Иә, міндетті түрде. Ол вакцина ол бірінші де емдік шара емес қой. Біз ол жаңағы аурудың алдын алу үшін, болдыртпау үшін жаңағы вакцина салдыртқызамыз. Түсінікті. Ал бұның салдарын алдын алу үшін не істеу керек? Жаңағы коронавирустық инфекция салдарынан жаңағы біздің жаңағы ақырғы қаулымызға сәйкес бас санитарлық дәрігердің біз жаңағы маскалық режимді мүлдем шешіп тастау жәнегі жазылмаған. Ол жерде біз сіздерге рекомендация беріп тұрмыз, маскалық режим киіңіздер деп, бірақ міндетті емес. Барлық және халық тұрғындарына және қоғамдық орталық жерлеріне барған кезде міндетті түрде жәнегі маскалық режимдеріңізді сақтасаңыздар, әрдайым даладан келген кезде міндетті түрде қолдарыңызды антисептикпен жәнегі жуып, сабынмен жуып, барлық дезинфицирующий средстволарды қолдансаңыздар дұрыс деп ойлаймыз. Жалпы қаламызда кәсіпкерлер қоғамдық тамақтану орындарын ашса, не істеу керек? Сол туралы толығырақ айтып өтсеңіз. Де, жақсы сұрақ. Қазіргі уақытта кәсіпкерлер қоғамдық тамақтану орнын ашамыз десе, бізде жаңағы кәсіпкерлік кодексі бар. Жаңағы жүргізетін жаңағы қоғамдық тамақтану орнын орындық санына байланысты. Егер де жаңағы ашатын орындығы 50 орындыққа дейін болса, кішігірім, ол жерде бізге жаңағы ЦОН арқылы заявка беру керек, және хабарлама біз және қай жерде, қай көше бойында, қандай және тағамдық өнімдермен жұмыс істеп жатырмыз деп хабарлама беруге міндетті. Ал егер де 50 орындықтан жоғары үлкен жәнегі ресторан, кафелер бар, олар болса, міндетті түрде бізден санитарлық эпидемиологиялық қорытынды алу керек. Санитарный эпидемиологический заключение міндетті түрде. Ол үшін жәнегі ұлттық сараптама орталығы немесе басқа да жәнегі лабораторияларда белгілі жәнегі микроклимат, освещение деген секілді су, соларды барлықтан өткізіп, сосын және бізге заявление жазуға болады санитарлық эпидемиологиялық қорытындының жүргізілу. Қазіргі уақытта жәнегідей қорытындысыз жұмыс істемеген объектілер подпольный болып есептеледі. Міндетті түрде жалпы барлық кәсіпкерлер және жұмыс істеп жатқандар міндетті түрде егер де 50 орындықтан ассаңыздар, міндетті түрде санитарлық эпидемиологиялық қорытынды алуын керексіздер, міндеттісіздер. Ал егер де кішігірім жаңағыдай сатып, тағам өнімдерін сатып жатсаңыздар, міндетті түрде бізге хабарлама беріңіздер жұмыс істеп жатқандарыңыз жайлы біздің санитарлық эпидемиологиялық басқармасына. Жалпы тағы да сұрақтарыңыз болса, біздің және басқармамызға келіп, жаңағы Сеченова 9 бойынша басқа да сұрақтарыңызға жауап береміз. Ал жалпы тексеріс, яғни мораторий жұмыстарын қаншалықты жасайсыздар? Енді қазіргі уақытта жаңағы 2020 жылдан 2023 жылға дейін жаңағыдай президентіміз мораторий жариялады ғой. Ол жаңағы барлық кіші жаңағы, яғни микро, макро жаңағы кәсіпкерліктерге тексеру тыйым салынды. Қазіргі уақытта біз барлық жаңағы сіз айтып кеткен қоғамдық тамақтану орындары және басқа да өнеркәсіптер болсын, және кішігірім жаңағы жеке кәсіпкерлерді біз заң бойынша жоспарлы тексере алмаймыз. Олар қазіргі өзі жұмыс істеп жатыр, 2023-тен басталады тексерулер. Айтарым, жалпы мораторийді, жаңағыдай президент мораториясында жаңа көрсетілген, егер де жаңағы адамдардың, халықтың денсаулығына және массовый угроза болған жағдайда біз жаңағыдай жоспардан тыс тексерулер ашуымыз мүмкін. Жаңағы ондайлар жаңағы болған, яғни егер де уланулар болып жатса, көп адамдар жаңағыдай айттыңыз ғой, Қарағанды облысында болған, сондай болса біз кәдімгідей тіркеліп тексеруге барамыз. Ал қазіргі уақытқа дейін мораторияға байланысты біз жаңағы барлық кәсіпкерлерді жоспарлы тексеріп жатқан жоқпыз. Соңғы кезде елімізде, яғни Қарағанды қаласынан жедел ішек инфекциясы тараған болатын, иә? Сол туралы айтып берсеңіз, жалпы тұрғындарға қандай сақтық шараларын сақтауға шақырасыз? Иә, жаңағы Қарағанды облысында жаңағы жедел ішек инфекциясы бойынша 91 жаңағы
суши, яғни тіркелген қазіргі уақытқа дейін және сушидан уланған деп қазіргі уақытта осын алдында да бірнеше жылда бұрында біз осы және жаз айынан бастап жедел ішек инфекциясына өте көп көңіл бөлеміз. Жалпы ішек инфекциясының негізгі және көбейетін уақыты және жаз уақыты болып табылады. Өйткені және микроорганизмдерге өте қолайлы жағдай туындықтағаннан кейін жеміс жидектерін пысқан сәтінен бастап және қалыпты санитарлық режим сақталмаған жағынан және жедел инфекциялар және көбейеді. Жалпы статистиканы айтып кететін болсақ, жалпы бүкіл дүние жүзінде жаңағы біріккен денсаулық сақтау ұйымының және статистикаға сәйкес бүкіл дүние жүзінде 1 және 1.2 миллиард адам жедел ішек инфекциясымен ауырады екен. Өте үлкен жаңағы көрсеткіш. Бірақ қазіргі біздің жаңағы Қазақстан Республикасының және комитетінде көрсетіп кеткендей, ақырғы 10 жылда біздің жаңағы жедел инфекциямыз жалпы мемлекетіміз бойынша төмендеген. Жалпы жедел инфекцияның және негізгі туындауы ол жаңағы айтып кеткендей анаэробты, аэробты және микроорганизмдерге қолайлы жағдай туындау, яғни жылы және адамдардың қарапайым жаңағы кремовый изделия дейміз ғой, жаңағы барлық мороженыйларды сақтауы күн жылу кезінде төмендейді. Сол үшін жаңағы дұрыс сақтамау әсерінен көп болады. Жаңағы біздің жаңағы Семей қаласының санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасы барлық тұрғындарға жедел инфекциясын алдын алу үшін біз келесі ұсыныстар береміз. Бірінші, сырт жақтан келген кезде, даладан, қай жерде болмасаңыздар, дәретханадан шыққан кезде, бірінші, қолымызды жууымыз керек. Ол және жылы сумен, белгілі сабынмен немесе антисептикпен міндетті түрде обработка жасауымыз керек. Және екіншіден, пайдаланатын тағамдарымыз, және ет, балық, басқа тағамда қосатындар толықтай қайнату. Және үшінші, және жеміс жидектерді алған сәтте оларды және қолмен сүрту ғана арқылы емес, ағынды сумен жуып, қайнаған суға бір термиялық обработка жасауымыз керек міндетті түрде. Және суды пайдаланған кезде де міндетті түрде қайнатуымыз керек, сүтті де қайнатып ішуіміз керек. Және үйдегілікті, мысалы, қарапайым жедел инфекциясы тек және қоғамдық орындарда емес, үйде де орын алып жатыр. Сол себепті пайдаланған кезде, мысалы, шикі тамақ пен пысқан тамақтың тақташалары жеке болу керек. Сіздер мысалы етті кесіп, онымен қазір нан кесіп тамақ жейсіздер, болмайды. Әрбіріне жеке-жеке пайдалануыңыз керек сіздер. Сол сияқты жаңағы жедел инфекциясын алдын алу шарттары көп. Жалпы тұрғындарға айтатынмын, егер де қандай да сіздер жаңағы симптомдар, іш ауруы, құсу, бас ауруы, әлсіздіктер пайда болған кезде ешқашан өздеріңіз ем қолданып бастамаңыздар. Созып аласыздар. Сол бірінші жаңағы очередь жаңағы дәрігерге жүгініңіздер. Ол аурудың негізгі белгілері қандай болады? Белгілері жаңағы айтып кеткенде ол жаңағы түскен организмнің жаңағы түріне байланысты. Ол негізгі ең бірінші жаңағы құсу, іш өту, бас ауру, әлсіздік, температураның көтерілу ең бірінші белгілері болып табылады. Сол себепті белгілер бар болған кезде міндетті түрде дәрігерге жүгінуіміз керек. Жаңағы салдарынан жаңағы әртүрлі аурулардың жаңағы асқынуына әкеп соғуы мүмкін. Әртүрлі аурулардың. Түсінікті, рахмет. Елімізді алмай қойық, осы қаламызда, жалпы қаламызда эпидемиолог мамандары қаншалықты тапшы, сол туралы айтып өтсеңіз. Иә, қазіргі уақытта мен өзімді айтып кетсем, мен қазір жаңағы эпидемиолог болып та қызмет жасадым. Қазіргі уақытта мен жаңағы санитарлық эпидемиолог қызметте мен жаңағы тағамтану, балалар және техникалық регламент бөлімінің бас маманымын. Біздің жаңағы санитариялық қызметте жаңағы медициналық университетті бітірілген жоғары білікті мамандар ғана жұмыс істей алады бізде, және қосымша жаңағы техникалық регламент және басқаға университет бітіріп жұмыс істей алады. Негізгі мамандарымыз және медицина университетін бітірген мамандар жұмыс істей алады. Қазіргі уақытта енді тапшы емес деп енді мен айта алмайтын шығармын. Қазіргі уақытта негізгі тапсырам деген кісілердің орындары әрине бар, жұмыс істеймін десе кісілер. Ал өңірдегі сол саланы жетілдіру үшін не істеу керек? Өңірде және эпидемиологиялық қызметті жетілдіру үшін қазіргі уақытта менің жеке ойымша жалпы біздің именно және Шығыс Қазақстан облысы болсын және біздің басқармамызда мамандар өте білікті, жетілген мамандар деп ойлаймын. Алып қосатын жоқ. Жақсы, жақсы бағытта жұмыс істеп жатырмыз деп ойлаймын. Әділ мырза, келгеніңізге рахмет. Алда келе жатқан медицина қызметкерлері мен әріптестеріңізді құттықтасаңыз болады. Рахмет. Құрметті медициналық қызметкерлер, құрметті санитарлық дәрігерлер, жалпы дәрігерлер, орта буынды дәрігерлер, барлықтарыңызды келе жатқан жаңағы медицина қызметкер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Адам өмірін ұзартуға септігін тигізіп,
ажалдан арашалаушы дәрігер мамандығын халқымыз ежелден қастерлеп құрметтеген. Бүгін таңда қазақстандардың денсаулығын жақсарту еліміздің мемлекетін саясатының басым бағыттарының бірі. Елімізде денсаулық саласын дамыту тұрғындарға заман талабына сай қолжетімді және сапалы медициналық қызмет көрсету жолында бар мүмкіндіктер жасалуда. Құрметті медицина қызметкерлері, ерен еңбектеріңізге, шипалы алақандарыңызға, мейірімді жүректеріңізге алғысымыз шексіз. Еңбектеріңіз халыққа қуаныш сыйлап, өздеріңізге нұрға бөлсін. Сіздерді төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтай отыра, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, күш жігер, баянды бақыт пен табыстар тілей отырып, кәсіби біліктеріңіздің арқасында биік асулардан көріне беруіңізге тілектеспін. Рұқсат болса, бір өлең шумағын және дәрігерлерге арналған оқып берсем. Шын дәрігер адамдарға жанашыр, керек емес оған ақша байлығын, берген анты жүрегінде олда тұр, қорықпайды ауруынан қаймығып. Мұндай жанды кездестірсен сені бер, оған Алла нағыз шипа бере көр, бар білмеген аямаған дәрігер алғыс алып, бақыт нұрға бөленер. Рахмет. Өте тамаша. Бүгінгі айтарым бар бағдарламасы осымен тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.